Барлыктарыңызга сәлем достар. Бу видеода сиздерге лагманның камырын көрсететін боламын. Видеоны соңына дейін көрулеріңізді сұраймын. Ең алдымен салқын судың үстіне тұз салып араластырамыз. Содан кейін електен өткізілген ұнды араластырып, қатты етіп қамыр илейміз. Ең маңызды ереже су салқын болу керек және сосын қамырды қатты етіп илеу керек. 15 минутқа демалдырып қоямыз. 15 минуттан кейін пласт етіп жаямыз. 1,5 см аралықта кесіп шығамыз. Қолданған сайын қолымызды майлап тұрамыз, әр қамырды майлаймыз және табаққа спираль етіп орап шығамыз. Содан кейін бетін жауып, 15 минутқа демалдырып қоямыз. Сосын қолымызбен видеодағыдай созып шығамыз. Тағы да табаққа спираль тәріздес орап шығамыз. Әр ораған сайын майлап тұрамыз. Қамырдың беті кеуіп кетпеу керек, соны қадағалаңыздар. Әр орап қойған сайын бетін жауып қоямыз. Үшінші қайтара әр қамырды аламыз, видеодағыдай етіп, екі қолымызбен орап столдың үстіне ұрғылап шығамыз. Қайнап тұрған суға 2-3 минут салып аламыз, бетін жабамыз, 2 минуттай аралығында қайнатамыз. Әр қамырды осылайша қайнатып шығамыз. Әрине, бұл процесс ұзақ уақытты алады және жасалуы қиындау болып келеді, бірақ өз қолымызбен жасаған тағамға ештеңе жетпейді. Піскен қамырды салқын суға салып аламыз, немесе май құйып майлап аламыз. Қараңыз, жұқа болып шығады, дәмді болып шыққан. Бұл қамырды пакетикке салып, мұздатқышқа салып қойсаңыздар болады. Сосын алып, ыстық суға бір салып алып, қолдана бересіздер. Менің кеңесім сіздерге пайдалы болды деп ойлаймын. Махаббатпен дайындаңыздар. Сонда сіздерде барлығы болады.